Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бас арнасында тікелей эфирде жолықтық сізбен. 300-нің арасын үтір ғана бөліп тұрған қазақ елі, ассалаумағалейкум. Ныспым Нартай, Әкемет Аралбай. Бүгінгі мәселе мынадай. Үнді вирусы үрейлі ме? Екпелердің қайсысы дельта штамына қарсы нәтижелі әсер етеді. Анығын сәлден кейін жіліктеп жеткіземін. Елімізде тәулігіне қанша адам коронавирус жұқтырды? Қай аймақтар ең қауіпті? Жалпы еліміздегі эпидемиологиялық ахуал қандай? Бұл туралы мен Азамат Бейбітұлы айтамын. Елімізде вакцинациялау шаралары қалай өтіп жатыр? Шетелден елге жеткізілген вакциналардың отандық вакцинадан айырмашылығы неде? Бұл жайында мен Мақпал Сержанқызы толығырақ жеткіземін. Аңдатпа айтылар ақпаратты айғақтап берді. Коронавирус 2019 жылдан бері жер бетіндегі 7 миллиард адам күнелтетін 6 құрлықтың апшысын қуырып тұр. Алғашында Қытайдан шыққан дерт демде тұтас әлемді әбігер қылды. Әлі әбігермен шектелмеді. Шетінен жақсыменен жайсаңда жалмап жатты. Былтыр COVID-19-ды қаңбақтай ұшырып түсетін вакцина табылды деген сүйінші ақпар ағайынға желдің жылдамдығымен тараған еді. Қазір 10-нан астам түрі бар екпенің. Бастысы ғалымдар вакцина аурудың алдын алуға көмектеседі деп тұжырым жасады. Арқаны кеңге салып, ағайынды алып, арқа-жарқа жүреміз деп сүйіншілегеніміз сол еді. Коронавирус қайтадан тарпа бас салды. Қазір бәрін дүрліктіріп тұрған үнді штамы дельта деп те атайды. Өкініштісі, тозаңда вирус Қазақстанға да жетіп үлгерді. Ондаған отандас мінекей дәл осылай кереуетке таңылды. Бұл не қылған дерт? Қалай сақтану керек? Жан тәсілім етпес үшін жанталасып істейтін әрекет қандай? Бастысы, қай вакцина аты жаман аурудың алдын алады? Бүгін бәрін айтамыз, көрсетеміз. Мәселе әдеттегідей тікелей эфирде. Нұр-Сұлтан қаласында уақыт дәл қазір. Сағатқа қараймыз. 20 сағат 2 минут 28 секунд. Бүгінге дейін коронавирустың емге көнбейтін бірнеше штамы, яки түрі табылды. Британдық альфа, оңтүстік африкалық бета, бразилиялық гамма. Мұның бәрін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ресми растады. Бірақ 2 жылдан бері ковидке қарсы күреске дағдыланған медицина хаосқа жол бере қоймады. Әр елдің мықтылары қарсы тұрар препараттарды айтып, жазып, жұрттың жанын сақтауға тырысты. Алайда 2020 жылдың қазанында дельта яки үнді штамы тарпа бас салды. Үндістандағы зар жылаған жұртты, ем таппай көшеде қалған адамдарды, демігіп далада жан тапсырған жандардың кадрлерін көргенде қатты қорықтық. Бірақ дельта Үндістаннан ұзап шықпас дегеніміз рас. Бірақ ауру адамның алдын ала қимылдауға дағдыланып алған. Соның салдары міне. Қазір әлемнің 90-нан астам елінде үнді штамы анықталды. Бізге де жетті. Nature журналы әлемнің ең үздік ғалымдарынан дельтаның қаупін сұрапты. Жауап былай. Бұл штам адамды өлімге жедел жетелейді. Қазіргі емдеу шараларына әлдеқайда төзімді. Ол олма. Коронавирустың осы түріне шалдыққан адам дертті кемі 6 немесе 8 адамға жұқтырады екен. Қорқынышты. Сондықтан сенімге селкеу түспеу шарт. Өйткені ауру біздің сенімімізге қарап сыпайылық танытпай дәл осылай емделуге мәжбүр қылады. Былтырдан бері қанша отбасы қара жамылды, қанша бала анасыз, қанша ана баласыз қалды. Еліміздің мақтаныштарды аты жаман аурудың құрбанына айналды. Көз жасын көл қылып, ақтық сапарға шығарып салғанымызда рас. Бірақ сынақ таусылмады. Үнді штамының үнін өшірудің жолдары бар ма? Біз қалай қорғанамыз? Ағайын, мұқият көріңіздерші. Еркін Съезұлы апта бойы зерттеді. Қазір айтады. Кеттік. Дельта плюс. Былтыр күзде белгілі болғанмен, биыл көктемде белең алып, өз ішінде тағы да бірнеше мутацияға бөлініп кетті. Басқа штамдар бір адамнан шамамен 3-4 адамға жұқса, бұл штамда 5-6 адамға бірден жұғады. Инкубациялық кезең 5 күнге ғана созылады. Балалар мен жүкті әйелдерде ауыр өтеді дейді мамандар. Чаще стали поступать на Стационарға келіп түсетін науқастар жасарып келеді. 30-40 жас аралығындағылар көбейді. Қайтыс болып жатқандар да жастар. Бұл аурудың бір жаманы бірнеше күннің ішінде өкпеге тез зақым келеді. Кейде пациенттер томография нәтижесінде өкпенің 5-10% зақымдануымен түссе, 3-4 күннен кейін жүргізілген емге қарамастан өкпенің зақымдануы 60-70%-ға жетеді. Өкпе зақымдануынан басқа ми, жүрек, бүйрек, асқазан ішек жолдарының, буындарының жүйке жүйесінің зақымдануы сияқты синдромдар да бар.
қайта шапқан жау жаман дегендей, індеттің де соңғысы сең соққан балықтай есеңгіретіп тастады дейді аурумен арпалысып жатқан әріптесіміз. Бір күнде ғана кешкісін ешқандай да ауру белгілері менде симптомдары бойымда табылған жоқ. Таңертең ұйқыдан тұрған бойда бірден ыстығым жаңағы 39-9-ға көтеріліп, содан түспей, 2 күн, 3 күндей түспеді. Жедел жәрдем шақырып, сол күні таңертең ауруханаға жеткізілдім. Ол жерден де мен бұның штамм вирустың әсерін көтере алмай, есімнен танып қалдым. Қасымда жатқан науқастарда өте қатты қиналуда, орын жоқ бұл жерде. Үнді штамын жұқтырғандарда бұрынғыдай дәм мен иіс сезуден айырылу белгілері жоқ. Сондықтан болар жұрттың дені оны тұмаумен шатастырып, ковидке шалдыққанын шамаламайды. Тұмауда үнді штамм белгілерде температурадан басталады, температура 39-40-қа дейін көтеріп кетуі мүмкін. Үнді штаммда тез өкпе қабынуының белгілері кірсет, апноэ дейміз да, ентігіп қалады науқас деген сондай белгілер. Бірақ ол тұмаудан ерекшелігі жазғы кезде қазір тұмау деген аз болып жатыр, жазғы кезде. Әрине осы қазіргі уақытта егер тұмаумен өкпе қабынуының белгілері болып жатса, әрине ең бірінші біз ойлайтынымыз ол үнді штаммның коронавирустық инфекция деп ойлау керекпіз. Іш ауруы, буындарының сырқауы және тіпті іштің өтуі дейміз. Сондай да симптомдары бар қосымша деп жатыр. Алдыңғы уақытта біз ол тыныс жолдарының есептейтін болса, сол жақтан симптомдарын болсақ, соларға қосымша осындай белгілер болуы мүмкін дейді. Қазір үнді штамы әлемнің 96 елінде анықталды. Біздегі ахуал былай. Денсаулық сақтау министрлігі ковид жұқтырғандар 414 адамның анализіне ПТР скрининг жүргізген. Нәтижесінде олардың 48,3%-ында үнді штамы белгілі болды. Науқастардың барлығы да стационарлық түрде ем қабылдап жатыр. Біз үй жағдайында қалмауға дер кезінде мына емдік мекемелерге кеңеске жүгініп және арнайы ем-дом пайдалануды кеңес береміз. Біздің мемлекетіміздегі бар вакцинаның барлығы да мына Британ болсын, үнді штамы болсын, оңтүстік африкалық штамдардың барлығына да төтеп береді деген тұжырым бар. Алматыда коронавирустың үнді штамын жұқтырғандар саны артып барады. Бұған дейін тәулігіне 144 адам ауру жұқтырса, қазір 300-ден асып отыр. Хош, ел енді есін жиып еңсе тіктей бастағанда. Тап осы тәшті ажалдың тағы бір түрі ентелі енді есігімізді. Жау жағадан алғанда бөрітектен тартадының кері дерсің. Дүдамал дерт демде дендемес үшін ел екпеге сезікпен емес сеніммен қарау керек. Өйткені бұған дейінгі адамзат тарихындағы кеулеген кеселмен індеген індетті ілім ғана жеңген. Еркін Сезұлы, Еркінжан Керімжан, мәселе. Еркін елдегі ахуалды айтты тізіп, көрдіңіздер, сақ болыңыздар ағайын. Десе де, Қазақстан алты құрлықтан ада жатқан бөлек материк емес. Ауру шекарадан ұқса тұра денетін енжарға ұқсамайды. Енді қайтеміз. Мұндайда өзіміздегі эпидемиялық ахуалды тізгіндеуге тырысып, өзгелерге назар саламыз. Өйткені әлемді ауру жайласа, бізді аяп қалмасы анық. Қазір көрші Ресейдің өзінде үнді штамы ырыққа көнбей тұр, адамдар ондап қаза тауып жатыр. Ауру саны артып барады. Жазғы демалысты шетелде өткіземін дейтіндеріңіз болса, тіптен мұқият қараңыздар. Қай елдердің қандай халге түскенін тәптіштеп түсіндіреміз. Әлемдегі ахуалды желіктеп жеткіземіз ағайын. Тізгін мәселенің Ресейдегі арнайы тілшісі Индира Бегайдарда. Қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Индира, сөз өзіңде. Рахмет, Нартай. Ресейде індеттің ілмегіне ілінгендердің саны күн сайын артып, рекордтық көрсеткіш орнатуда. Сондықтан да қауіпсіздік шаралары қатаңдатылды. Тіпті іргелес елде науқастардың 90%-нан дельта штамы анықталған, ал бұл штамның өзгелерге қарағанда қауіптірек екенін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары да мойындап отыр. Ал бірер күн бұрын іргелес елде дельта плюс инфекциясы тіркелді. Бұл инфекция адам ағзасындағы антиденелерді азайтуы мүмкін. Понимая, что мы живем в пандемию, где... Ең басты мәселе бұл қауіпті вирус. Пандемия басталғаннан-ақ әр ел штаммен бөлісуі тиіс еді. Бірақ олай болмады. Енді нәтижесін көріп отырмыз. Әр мемлекетте 10 мыңнан 20 мыңға дейін мутацияға ұшыраған вирустар бар. Оның алдын алуымыз керек.
Еуропа елдері коронавирустың 3-ші толқынынан айығып қалыпты өмірге орала бастап еді. Алайда дельта штаммы қарт құрлықтағы тұрғындарды әбігерге салды. Вирустың мутацияға ұшыраған түрі Ұлыбританияда бір тәулікте 16 мың адамнан анықталған. Португалия астанасы Лиссабонда да күннен күнге өршіп барады. Қос елді Германия қызыл аймаққа енгізіп, ол жақтан оралған өз азаматтарын 2 аптаға карантинге жіберуде. Финляндияға жаңа штамды Санкт-Петербургдан оралған жанкүйерлері апарған. Францияда дельтадан 42 мен 60 жастағы 2 азамат көз жұмды. Екеуі екпе салдыртпаған. Дәрігерлер вирустың бұл түрінен сақтану үшін вакцинациялауды күшейту қажеттігін айтуда. Ал Түркияда 134 адамнан коронавирустың дельта мутациясы анықталды. Бұл ақпаратты елдің денсаулық сақтау министрі Фахриддин Қожа растады. Вирустың жаңа түрі табылған 134 адамның 82-сі Стамбулда, қалғандары елдің 16 провинциясынан анықталған. Министр вакцинаның 2 компонентінде алған адамдарға дельта вирусынан аса қауіп жоқ екенін ескертті. Сондықтан халықты неғұрлым тезірек екпе салдыруға шақырды. Түркияда бүгінгі таңда коронавирустың дельта плюс атты штаммы анықталмаған. Жалпы әлемде осы коронавирустан 4 миллионға жуық адам қайтыс болды. Мамандар пандемияны қашан жеңетінімізді дөп басып айта алмайды. Нартай, мендегі бар ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңізде. Я, Индира, рахмет, құрметті көрермен енді. Мен ентіккеніме назар аудармаңыздар, өйткені 2 минутта Қазмедианың сыртына шығып үлгеру керек болды. Өйткені мұның бәрі тақырыпты тәптіштеп түсіндіру үшін. Енді былай қылайық. Мына бір осы бір бөшкені біз жер планетасы деп алайықшы. Я, біз анау жер 6 құрлық деп ауыз толтырып айтқанмен, оның да шектеуі бар. Ал мына матаны, ағашты, қағаздың бәрін адамзат деп алайық. Бүгінгі тақырыпқа сай келетін болса, дәл мына оттықта біз әрине коронавирус деп аламыз. Мәселен, дәл осы адамзат баласына дәл осылай ауру келді деп ойлайық. Ауру келді, мінекей мына адамзат баласына бөшкенің ішіне түсті. Барлығына қауіпті неме? Әрине барлығына бірдей қауіпті нет. Ғалымдар да осыны айтып отырағайын. Өйткені сенеміз, сенбейміз дегенмен ауру біздің сенімге қарап жатпайтынын білдік. Дәл осы тұрғыда жоқ ауру бар ма жоқ па дейтін болса, дәл сол тарапта мінекей мына қағаздар сияқты осы жердің ішіне шектеулі дүниеге түседі, дәл осылай лапылдай жөнеледі. Ал осы ауруды, осы коронавирусты тоқтатудың амалы бар ма? Оны ғалымдар айтты, тапты. Ол дегеніміз мына су мінекей. Дәл мына суда қайын. Қараңыздар. Дәл мына суды біз вакцина деп алып қарасақ болады. Дәл осы вакцина осы шектеулі жердегі мынау жанып жатқан адамзатты құтқаруға сеп болады. Дәл осылай мінекей құя саламыз. Иә, құрметті көрермен, вакцина егілді, су құйылды. Кейбір қағаздар мінекей, кейбір адамзаттың баласы күлге айналды, жоқ болды. Ал кейбірі дәл осылай су болды. Бірақ су кебет, барлығы қалпына келеді. Осы тұрғыда дәл қазір біздің елімізде тәулігіне 2000-нан астам адамның коронавирус жұқтырып жатқанын еске алуымыз міндет. Дәл қазір Қазақстанда ахуалды COVID-19 қанша адам жұқтырды, қаншасы қаза тапты, барлығын Азамат Бейбітұлы айтады. Мұқият қараңыздар, мен Қазмедиаға айтайын. Әуелі бүгінгі ахуалдың ауанын бақсақ, Қазақстанда кейінгі тәулікте 2,5 мыңнан аса адамнан коронавирус анықталды. Ал 1,5-ға жуық адам коронавирустан айығып шықты. Аймақтар бойынша індетке ілінгендер саны Нұр-Сұлтан қаласында көп, 800 адамға тақау. Ең азы Солтүстік Қазақстан облысында 11 жағдай тіркелген. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 400 мыңнан асады. Қаламызда қазір эпидахуал тұрақсыз, өте тұрақсыз. Қазіргі өздеріңіз көріп отырған шығарсыздар, жаңалықтардан күніне 800-ге жуық адам ПЦР оң болып шығып жатыр. Бұл енді өте жоғары көрсеткіш. Соның салдарынан әрине қазір ауырып стационарға түсіп жатқан науқастар және де біздің амбулаторияда бақыланып жатқан науқастардың саны күрт өсіп кетті. Қазақстанның картасын бағдаршамның бетіндей қылып, түрлі түске бөлуге үйреніп алдық емес пе? Вирустың облыстардағы бүгінгі бейнесі мынандай. Қызыл аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары, Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан және Қарағанды, Маңғыстау облыстары бар. Ал сарысында Ақтөбе, Қостанай, Қызылорда, Павлодар облыстары. Жасыл аймақта Алматы, Жамбыл, Солтүстік Қазақстан, Түркістан және Шығыс Қазақстан облыстары. Алматының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин
қалаға коронавирустың 4-ші толқыны келгенін айтқан еді. Сөзін тұтас цитатаға салсақ. Соңғы 2 аптада коронавирус 2,1 есеге өсті. Бұл 1142 жағдай, 2377 жағдайға дейін өсті деген сөз. Кейінгі тәулікте 353 жағдай тіркелді. Тәуліктік өсім 0,4% болды. Сондықтан біздің ойымызша, бұл 4-ші толқын деп саналады. Өткен 3-ші толқынның себебі Ұлыбританиялық штамның тіркелуі. Ол басылмай жаңадан 4-ші толқын басталып жатыр. Оның басты себебі Ұлыбританиялық штамға енді үнді штамы Дельта қосылды. Дельта демекші, қазір штамның үндісі үдетіп бара жатқанын білеміз. Бірақ әлемде сол штамның басқа да түрлері бар. Осы күнге дейін біз халық арасында оңтүстік африкалық, британдық штамдардың бар екендігін дәлелдеген болсақ, бүгінгі күні арнайы тесттердің нәтижесінде осы үнді штамына ықтималдылығы жоғары сынамаларды алып зерттедік. Бүгінгі күні ол сынамалардың барлығы да қосымша толық геномдық зерттеуден өтеді. Толық геномдық секвенерлеу әдісі өте көп уақытта алатындығына байланысты ол зерттеулердің нәтижесін әлі де болса біз күтеміз. Коронавируске қарсы күрес билік тарапынан барынша жүргізіліп жатыр. Індетпен алысудың амалдарында әбден меңгеріп алғандаймыз. Қуантарлығы медициналық қызметкерлердің біліктілігі артты, құрал һәм төсек жабдықтары да түгел. Коронавирус жұқпасымен ауырған науқастарды жатқызуға арналған төсек жабдықтар дайын, өте жоғары деңгейде қамтамасыз етілген. Арнайы көмек көрсетуге арналған приборлар, оның ішінде демалуға оттегімен қамтамасыз ететін приборлар, ИВЛ аппараттары өте жақсы жолға қойылып жасақталынған. Медицина қызметкерлері де қайта-қайта оқудан өтіп, олардың барлығы да науқастарды қабылдауға, оларды емдеуге арналған емдік іс-шараларменен толық қамтамасыз етілген. Қазіргі таңда жұқпалы аурулар ауруханасындағы реанимациялық бөлімдердің 70-75% төсек орындары бос екен. Дегенмен сақтық шаралары ширатылмаса, сол бос орындар біртіндеп науқасқа тола беретіні анық. Өкінішке қарай той-томалақ жасап, адам көп шоғырланатын жерлерге барып, тиісті талапқа бей-жай қарайтындар әлі де көп. Бір тәулікте 2000-нан астам адамдарымыз бүкіл ел бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырып жатыр. Мынау қазіргі уақытта жұқтыру фактілері жоғарылап кетті. Оның бірінші біздің енді болжамымыз бойынша қазіргі уақытта біздің азаматтарымыз талаптарды сақтауды қойды. Ол маска тағу, сонымен қатар жаңағы арақашықтықты сақтау, сонымен қатар ең бастысы бұл азаматтарымыз өз-өзін сақтауды қойды. Коронавирус бойынша қазір Қазақстанда 8 өңір қызыл аймақта тұр. Тәулігіне 2000-нан аса адамнан індет анықталып жатыр. Ал денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сай, 1 шілдеде, яғни бір тәулікте 25 адам коронавирус және соған қатысты пневмониядан көз жұмған. Тағы 117 адамның жағдайы ауыр. Ал алматылық полицейлер болса, 200 адамдық тойдың үстінен түсіп, жиналғандар таратып жіберген. Қорыта айтқанда, сақтық шараларын сақтану азаматтық міндетіміз. Өйткені вирус салғырттықтың ізін шолып, көше кезіп жүр. Азамат Бейбітұлы, Айдын Нұрғалиев, мәселе. Ал құрметті көрермен, енді ақпарат айтуды біздің дәстүрлі студиядан жалғастырайық. Қоғам қызу талқыға салған тақырыпқа тоқталайықшы. Ол вакцина. Қазір Қазақстанда екпенің бірнеше түрі бар. Таңдауға болады. Осы тұрғыда үнді штамы келгелі вакцина мәселесіне мемлекеттік комиссия қатаң қарауға көшті. Жоғары биліктің өзі әкімдер елдің екпе алуын екі бастан бақылау керек деп ескертті. Ол олма, қазір қоғамдық қызмет көрсету орындарында істейтіндерге 20-дан астам қызметкері бар орталықтардың жұмысшыларына екпе міндетті екені айтылды. Жоқ дегендер аптасына бір рет ақылы ПЦР тест тапсырмасын тапсыруы керек. Мұны да ел естіді. Қазір ресми статистикаға сенсек, 3 миллионнан астам адам вакцинаның бірінші компонентін алған. 2 миллионнан астам адам екінші компонентті ектірген бізде. Бұл денсаулық сақтау министрлігі айтқан межеден әрине төмен. Сондықтан болар. Қазір екпе алғандар арасында көлік, пәтер ойнатылады деген ақпарат айтылды. Десе де, адамға берілген басты сыйлық өмір, денсаулығы. Сол сыйды сақтап қалу үшін қай вакцинаны алу керек? Олардың кері әсері, оң әсері бар ма, болса қандай? Мақпал Сержанқызы жіліктеп жеткізеді, біз мұқият көрейік. Кеттік.
ақпан айынан бері елімізге шетелден вакциналардың 8 миллионға жуық дозасы жеткізілді. Қолда бар деректерге сәйкес, республика бойынша вакцина алғандар саны 2 миллионнан асты. Дегенмен мамандардың сөзінше, вакцинациялау шараларының қарқыны әлі де төмен. Бұл инфекцияның жаңа штаммдарының таралуына мүмкіндік беруі мүмкін. Ал ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін халықтың кемінде 60% вакцинациялануы қажет. Қазіргі уақытта Қазақстан азаматтарына вакцинаның 4 түрі ұсынылады. Олар Спутник Ви, Казвак, Хаятвак және Коронавак. Надо ждать других вакцин. Очень важно понимать, что все вакцины допущены. Басқа вакциналарды күту керек емес. Елдегі барлық вакцина тиімді және қауіпсіз. Олар тексерілген. Әрі 7-ші азаматымыз вакцина алып үлгерді. Тиімділігі жақсы нәтиже беріп отыр. Казвак вакцинаның тиімділігі 96%-ға жетсе, ал енді Спутник Ви вакцинасының тиімділігі 92,6%-ға жеткен. Және де атап айтатын Хаятвак вакцинасы өзіміздің Синовак арапамерліктерінде өңгерілген қытайлық вакцинамыз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына толық тіркеуден өтті. Халықтың екпе алу белсенділігін арттыру мақсатында елімізде маусымның 30-нан бастап екпе алушылар арасында ақшалай сертификаттар, көліктер, ұялы телефондар ойнатыла бастады. Нұр-Сұлтан қаласының әкімдігі де үлкен позиция танытып, қазіргі уақытта пәтер вакцинацияның 2 дозасынан өткен азаматтарға пәтер береміз деп, Алматы қаласында жаңағы қымбат бағалы көлік, жаңа қымбат ұялы телефондарды береміз деп ойындар жүргізіп жатыр. Және де мынау сауда орталықтарының иелеріне рахмет, оларда халықты қызықтыру мақсатында, мынау үкіметке бізге көмек беру мақсатында халыққа осындай бір қазіргі уақытта ойындар ұйымдастырып жатыр. Мемлекет қаржысынан бұған бір тиын қаржы жоқ. Бұлардың барлығы бизнес өкілдерінің не болмаса спонсорлардың өздерінің ілтипаты. Соңғы бір аптада осы белсенділік өте жоғары, өздеріңіз көріп отырсыздар, 24-23-нен бастап күніне 5.000-нан кем жасаған жоқпыз. Өйткені халық түсініспеушілікпен қарап барлығы келіп, қазір өздерінің денсаулықтан сақтау үшін вакцина алып жатыр. Жыл соңына дейін Нұр-Сұлтан қаласында біз 600.000-нан астам адамға иммунизация жасауымыз керек. Атырау облысында коронавирусқа қарсы вакцинаға сұраныс күрт артып отыр. Аймақта бір күнде 1004 тұрғын екпе алған. Ал Павлодар облысында бір қатар ірі кәсіпорындар вакцина салдырған жұмыскерлерінің еңбек демалысын ұзартып жатыр. Және кәсіподақ арқылы санаторийлерге жолдама алдымен вакцина қабылдаған адамдарға беріледі. Солтүстікте жылжымалы екпе пункттерінің саны көбейді. Қазір облыс орталығы мен барлық аудандарда 16 медициналық бригада жұмыс істеп тұр. Бұл санақ бойынша 43 егу бекетін ашқан Шымкент көш бастап тұр. Жолаушыларымыз да вакцинированный болса жақсы болады деп өзімізде ойлаймыз. Өткен неге ол кісілердің де үйлерінде бала шағасы бар. Әркім енді өзінің бала шағасы үшін енді вакцина алып, және індетке қарсы тұрғаны дұрыс шығар деймін. Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитар дәрігері қатаң қаулыға қол қойды. Енді 20 адамнан асатын ұжымның қызметкерлері міндетті түрде вакцина салдыруы қажет. Ал вакцинадан бас тартқандар аптасына бір рет ақылы ПТР тест тапсыруы тиіс. Вы объявили, что это является добровольным, но с учетом новых вызовов... Негізі ерікті түрде вакцина жасалуы тиіс. Дегенмен жаңа штамдардың көбеюіне, вирустың өршуіне байланысты біз қосымша қатаң шаралар қолдануға мәжбүрміз. Вакцинаны салдырғаннан кейін адамдар дүниеден өтті деп тексере келе, жаңағы сот сараптамасы өткізе келе, ол азаматтарымыз вакцинадан емес, өздерінің кейбіреуі, соның біреусі қан қысымы жоғарылығынан, біреусінің жаңағы жүрегінің ақаулығынан дүниеден өткен. И оның өзі тіркелген фактілердің өзі ол вакцинаны салғаннан кейін емес, ол бір апта, бір айға дейін уақыт өткеннен кейін. Бірақ біздің азаматтарымыз оны жаңағы вакцинадан деп біраз әңгіме шығарып, одан қалса жаңағы фейк ақпараттар тарап кетті. Ол ақпараттар бойынша біз барлық дәлелді ақпараттарды бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарына тараттық. Бүгінгі күні ондай фактілер бізде жоқ. Сонымен қатар вакцинаны салдырғаннан кейін жаңа ауруханаға түсіп, не болмаса бір реанимацияда жатқан фактілер бүгінгі күні жоқ. Тағы бір маңызды дерек. Қазақстандық вакцина паспортын алған азаматтар Монғолия, Венгрия, Таиланд, Грузия, Қырғызстан мен Молдова елдеріне емін-еркін кіре алады. Сыртқы істер министрлігі өзге мемлекеттермен де келіссөздер жүргізуде.
Сақтық сорақылыққа да себеп болды. Бүгінге дейін жалған ПТР анықтама жасағандардың үстінен 23 қылмыстық іс қозғалған. Ол ма? Қазір Қазақстанда коронавирус шыққанда жалған вакцина паспортын жасаушылар көбейді. Несколько случаев вот по Алмате, по Алматинской области. Алматы және Алматы облыстарында бірнеше жағдай әшкереленді. Мұндай тексеру жұмыстарымен ішкі істер министрлігі айналысып жатыр. Вакцина паспортын қолдан жасап, сатқан адамдарға қатысты қатаң шаралар қолданылады. Ашық жобасына қатысты да заң бұзушылық болды. Кейбір азаматтарымыз өзінің статусын біле тұра карантиндік талаптарды бұзғаны анықталды. Бүгінгі дейін 9000-нан астам жағдай тіркелді. Тәртіпті бұзғандарға 87510 теңге әкімшілік айыппұл салынды. Түйіндей келе босаңсуға әлі ерте екені белгілі. Елімізде қыркүйекке дейін вакцинаның 10 миллион дозасын егу жоспарланып отыр. Бұл вакцина алуға тиісті халықтың кемінде 60% қамтуға мүмкіндік береді. Осындай көрсеткіштерге қол жеткізгенде ғана елімізде ұжымдық иммунитет қалыптасуы әбден мүмкін. Мақпал Сержанқызы, Жасұлан Жақсай, Асылбек Құспан, Қанат Берсенқұлов. Мәселе. Қазақстанда елдің екпе алуына қатысты ақпараттар сәт сайын өзгеріп отыр. Саналы түрде вакцина алуға жазылған жұрт та аз емес. Бұл қуантады. Екпеге келгенде елдің естігісі келетін ақпараты бар. Ол өзге жұрттардағы вакцинация қарқыны қалай деген. Қазір айтамыз. Айтпақша, екпе салдырғандардың саны бойынша бірінші орында Қытай тұр. Ендеше өзгелер вакцинацияға қалай барады және қайсысын алады, оның пайдасы қалай? Айдос Әшім айтады әлемнен ақпаратты. Айдос? Түркиядан Кеш жарық Нартай. Алдымен Түркиядағы жағдайға тоқталып өтсем. Түркияда қазір вакциналау қарқынды жүріп жатыр. Күн сайын 1,5 миллион адамға дейін екпе салынуда. Бүгінге дейін шамамен 52 миллион адам вакцинаның бірінші дозасын алған. Түркияда негізінен қытайлық Sinovac пен германиялық BioNTech вакцинасын салып жатыр. 1-2 күн бұрын 50 жастан асқан азаматтар мен медицина қызметкерлеріне вакцинаның 3-ші компонентін салу басталды. Бұл иммунитетті күшейтіп, антиденелерді көбейтеді дейді мамандар. Ал Еуропа елдерінде ересектердің 60% екпенің алғашқы дозасын, 40% толықтай вакциналған. Халық негізінен Pfizer, BioNTech және AstraZeneca екпелерін алып жатыр. Сербия мен Венгрия болса, Ресейдің Sputnik V және Қытайдық Sinopharm вакциналарында қолдануда. Екпе науқанын күшейту үшін қарт құрлық елдері халыққа ақшалай сыйақы тағайындап, мұражай, кинотеатрларға тегін билетте таратып жатыр. Мамандар неғұрлым жаппай вакциналауды ерте бітірсек, соғұрлым пандемияны да тезірек жеңеміз деп отыр. Халықтың басым бөлігі екпені қолдайды. AstraZeneca сынды кейбір вакциналардың кері әсерінен кейін біраз адамның көңілінде күдік болғаны рас. Бірақ қазір бәрі екпенің зиянынан пайдасы мол екенін түсініп, өз еркімен салдыртып жатыр. Індеттен сақтанып еркіндікке қол жеткізудің жалғыз жолы екпе алу. Ал Ресейде миллиондаған тұрғын вакцина салуға міндеттеліп жатыр. Олай болмаған жағдайда жұмыстан қуылады, медициналық көмек ала алмайды, тіпті сыйақыдан да қағылады. Ал Мәскеуде қазір мейрамханаларға арнайы QR код арқылы екпе ектіргендер ғана кіре алады. Шаһар басшысы жуырда мұндай шектеу қоғамдық көлік пен дүкендерде де енгізілуі мүмкін екенін айтты. Сондықтан екпе салдыруға ниет танытқандардың саны 10 есеге дейін өскен. Соңғы деректерге сай Ресейде 25 миллионға жуық адамға вакцина егіліпті. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше бүгінде әлемде вирусқа қарсы екпенің бірінші компонентін салдырғандар саны 3 миллиард адамнан асқан. Ал толық вакцина алғандар 855 миллион адам. Әлем елдеріндегі вакциналау үрдісі жайлы аз кем ақпарат осындай. Нартай. Рахмет, Айдос. Құрметті көрермен, мінекей мәселенің Түркиядағы арнайы тілшісінің тікелей қосылымын көрдіңіздер. Ендеше бүгінгі тікелей эфир осымен тәмам. Келесі сенбіде дәл осы уақытта, дәл осы жерде қайта жолыққанша көрермен. Мәселенің желідегі парақшаларына хат хабар жолдасаңыздар болады. Қаперіңізде болсын. Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.